Алтын сапа байқауының талаптары өзгереді. Келер жылы ол тек индустрия 4.0 және цифрландыру элементтері бар кәсіпорындарға берілуі мүмкін. Бұл сапаны бақылаудың еуропалық стандарттарына көшудің алғышарты. Ал өңдеу өндірісіндегі өзекті мәселе шикізат жетіспеушілігі өнеркәсіп туралы жаңа заңмен реттеледі. Құжат парламентте қаралып жатыр. Бұл туралы президент алтын сапа сыйлығын табыстау рәсімінде айтты. Қасым Жомарт Тоқаев шараға бейне байланыс форматында қатысты. Алтын сапа байқауы кейінгі 15 жылдан бері тұрақты түрде өткізіліп келеді. Ал биылғы конкурстың мән маңызы ерекше, себебі ол тәуелсіздіктің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Осы уақыт аралығында бұл мәртебелі марапатты 160-қа жуық компания иеленді. Солардың бірі агрофирма ТНК серіктестігі. Ақмола облысында ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру және өңдеумен айналысады. Бүгін үздік инновациялық жоба аталымында жеңіске жетті. 2000 адамнан тұратын ұжым үшін бұл үлкен жетістік. Әрі сыртқы нарыққа өнімді молынан экспорттауға сеп. Сыртқы азаматтармен жұмыс істегенде олардың сұрақтары бірінші сондай: сендер өзің мысалы шығарып атқандан мақтайсыңдар, негізі қазақтардың ішінде сендерді қалай көреді? Енді осы марапаттың үлкен үстеме жоқ Қазақстанда. Екінші, енді өзіміз бірге істеп жүрген азаматтарға олды көмек қой. Ал парыз сыйлығы биыл шағын кәсіпорындар арасында қордайлық ұжымға бұйырды. Сәрсебек Салыбаев басқаратын компания ауданда талай ілкімді істерді атқарған. Әсіресе пандемия кезінде мұқтаж жандарға көмектесіп 12 баспана салып берді. Емдеу мекемелерін өкпені жасанды желдету аппараттарымен қамтамасыз етті. Жамбыл облысында агротуризмге бір объект салуымыз керек болатын. Соны бастап, соны елімізге, халқымызға жұмыс істейтін бір жақсы шаруа қожалығын саламыз деп ойлаймыз. Екі салада бар: крестьянское хозяйство, дүрінгөйін спортивный оздоровительный клуб, не ғой, соның ішінде бәрі бар. Где-то бір 10-15 бір жақын ағайындарға сондай елге оларды үй салуға көмектестік. Мынау пандемия кезінде қордайдың жігіттерінің бәрін ұйымдастырып, солардың көмегімен бір ивл аппарат 10 миллионға, сосын 120 койкаға төсек орын алып бердік. Жалпы алтын сапа және парыз сыйлықтары бизнеске көрсетілетін үлкен құрмет. Бұл марапатты иеленгендер отандық өнеркәсіпті алға жылжытқан болып есептеледі. Егемендік кезеңінде Қазақстанда бизнестің дамуына жан-жақты жағдай жасалды. Соның нәтижесінде жаңа заманға сай кәсіпкерлер шоғыр қалыптасты. Ал индустрияландыру жайлы айтар болсақ, соңғы 10 жылда өңдеу өнеркәсібінің экономикадағы үлесі тау-кен саласынан асып, жалпы көрсеткіште 13%-ке жетті. Бүкіл еліміз бойынша 1500 жаңа өндіріс іске қосылды. Бұл мақсатқа 9 триллион теңгеден астам инвестиция жұмсалды. 220 мыңнан астам тұрақты жұмыс орны ашылды. Былтыр өңдеу өнеркәсібінің экспорты 3 есе өсіп, 15.4 миллиард долларға жетті. Қазақстанда өңделген өнімдер бүгінде 131 мемлекетке экспортталады. Дегенмен отандық бизнес өңдеу саласында әлде өзекті мәселелермен кездеседі. Шикізат өндірісі дамығанмен соған қол жетімділік тиісті деңгейде емес. Қойнаудағы қазына көбіне тікелей шетел асып жатады. Өңдеуші кәсіпорындарға шикізат жетпейді. Осы мәселені шешу үшін өнеркәсіп саясаты туралы заң қабылданбақ. Қазір құжат парламентте қаралып жатыр. Келер жылы алтын сапа байқауының талаптары да өзгереді. Цифрландыру және индустрия 4.0 элементтері бар кәсіпорындар алдыңғы қатарға шығады. Бұл ретте сапа халықаралық үлгілер тәжірибеге сай болуы қажет. Европейская методология EFQM, то есть эту методологию. Сапаны басқарудың еуропалық қорының жаңа моделі бізге де еніп жатыр. Кәсіпорындар бұл модельді тереңінен түсініп келеді. Соған сай жоғары стандарттарды енгізеді. Тіпті бизнесін одан әрі дамытуға мүмкіндік алады. Индустрияландыру үдерісін тежейтін тағы бір фактор кадр жетіспеушілігі. Өнеркәсіп саласында білікті мамандар жоқтың қасы. Ал мемлекет 2025 жылға қарай 500-ге жуық индустриялық жобаны іске қосуды жоспарлап отыр. Үкімет өндіріс орындарында жұмыс істейтін білікті кадрларды осы бастан дайындауы керек. Сегодня государством оказываются конкретные меры поддержки работодателя. Бүгінде мемлекет жұмыс берушілерге нақты қолдау көрсетіп отыр. Жұмыс орындарында оқыту, ұрпақтар келісім шарты және алғашқы жұмыс орны сияқты жас мамандарға қолдау көрсету шаралары іске асырылуда. Мемлекет тарапынан тиісті субсидиялар қарастырылған. Дегенмен әлі де жеткіліксіз. Үкімет Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, жұмыспен қамтуды және қызметкерлердің біліктілігін арттыруды ынталандыруға бағытталған қосымша шараларды пысықтауға жет.
Быйылғы парыз байқауына қатысушылар әлеуметтік жобаларға және қайырымдылық шараларға 20 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсаған. Олар 7000 жаңа жұмыс орнын ашқан. Мәселен, Солтүстік Қазақстан облысындағы Целинный ауылында жергілікті шаруа қожалығы өлкенің дамуына ерекше көңіл бөліп келеді. Жылу қазандығын жаңартып, оны бүйі отынмен қамтамасыз етеді. Серіктестікте жұмыс істейтін еңбеккерлер шипажайларға жіберіледі. Зейнеткерлер де назардан тыс қалмайды. Контролируемых вопросов, которые на селе, все эти вопросы на сегодняшний день закрыты. Ауылдағы мәселелерді өз бетімізбен шешіп келеміз. Еңбеккерлер, яғни ауыл тұрғындары тұрақты жалақымен қамтамасыз етілген. Биыл мұғалім дәрігерлерге үй салып бердік. Президент кәсіпкерлерді өнімдерін тек ел нарығына емес, сырт мемлекеттерге де экспорттауға шақырды. Ол үшін Қорғас шекара маңы ынтымақтастығының халықаралық орталығы табысты жұмыс істеп тұр. Ресей, Өзбекстан, Қырғызстанмен арада трансшекаралық хабтары құрылған. Рауан Мыңбаев, Жандос Битабаров, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.